Қостанай облысының Жітіқара қаласында тұратын Тұрсыновтар отбасы көпке үлгі. Әулеттің отағасы Тоқтарбай ақсақал ақын, сазгер. Балалары түрлі салада еңбек етіп жүрсе де, өнерден құралақан емес. Бірі домбыра тартып, ән айтса, бірі мың бұрала би билейді. Өнерді жанына серік еткен өнегелі отбасымен әріптесім жүздесіп қайтты. Тоқтарбай Тұрғанұлы мен Айжан Есенболқызының отасқандарына 60 жылға жуықтапты. Кіндіктерінен тараған 3 ұл, 3 қыздан бүгінде 11 немере, 4 шөбересі үйіп отыр. Бала тәрбиесіне келгенде бұл әулеттің өзіндік ұстанымы бар. Балаларға айқайлап көрген жүз жоқ. Тек қана көзіменен өптен қорқытқан болады. Бәрі тым-тырыс. Біз тамақ алмай, олар алмай. Осы уақытқа дейін шамада науқастанып қалсақ та қасымыздан шықпайды. Ұлымыз бар, қызымыз бар. Соларды көріп немерелер солай. Тумысынан өнерге жақын Тоқтарбай ақсақал өмір бойы қолынан домбырасын тастаған емес. Үлкен сахналарда айтысқа түсіп өнер көрсеткен. Өткен ғасырдың 60-шы жылдары Алматыда агрономдыққа оқып жүрген кезінде атақты Шәмшінің алдында күй тартқаны бар. Ұлттық оркестрдің құрамында болған. Жітіқараға оралған соң да қат-қабат шаруаның қалың ортасында жүрсе де өнерден қол үзген жоқ. Отбасылық ансамбль құрып хор жасақтады. Бұл әулеттің әр бас қосуы ән думанға айналады. Мен ата әжемді өте қатты жақсы көремін, оларды сыйлап жүремін әрқашанда. Осы кісілерден көп нәрсе үйрендім. Мысалы, мен қолыма ағаш рет домбыра ұстатқан атам болатын. Күйші, ақын, сазгер. Бір сөзімен айтқанда Тоқтарбай Тұрғанұлы 8 қырлы бір сырлы жан. 5 жыл бұрын жеке жыр жинағы жарық көрді. Одан кейін өлке тарихынан сыр шертетін кітабы басылып шықты. Бұдан басқа да жұрт біле бермейтін қырлары жетерлік. Бұл кісі өзі шебер, қол шебер, мынау қолдан мынау домбыра жасайды. Сол міне көрсетейін сізге, осы Тоқтарбай ағай жасаған домбыраның осы біреуі, осы мен маған сыйлап берді. Табаққа салатын мынау жұрттылай әдемілеп, уақытқамай ғана әдемілеп тұрады. Қыз бала қонақ күтудің ағайын туыспен араласудың жөн жосығы мен жол жоралғысын жан жақты меңгеруі қажет. Бұл әулеттің отанасы Айжан Есенболқызының өмірлік қағидасы. Ұлтымызға тән осы қасиетті ол қыздарының, келіндерінің, немерелерінің санасына сіңіріп, бойынан көруді мақсат тұтты. Үш келін түсірдім, шүкір. Білгенімізді үйретіп, ақылымызды айтып, солай өсірдік деп ойлаймыз. Бетімізге қарсы келмейді, ренжітпейді, әр уақытта сыйлап отырады, ризамыз. Тұрсыновтар биылғы мерейлі отбасы байқауының аудандық облыстық кезеңдерінде үздік деп танылды. Енді республикалық деңгейде бақтарын сынағалап отыр. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, Хабар 24.